Кала кыскы маусымга дайын ба? Аба ырайы күндө кубулуп турган таразга кар калың жаба калса, техникалар тазалыкка чыгууга сахадай сай ма? Кыскы дайындык жумуштарына жыл сайын кыруар каржы бөлүнөтүн шаһарда нендей жумуштар аткарылды? Осу жана өзгө де сабалдарга жергиликтүү бийлик жооп издеп, эс тапшырылган мекемеге арнайы барды. Тандырылган тирликтердин барысы тууралуу тилчи айтат. Жалпы Тараз қаласында 1300-ден аса көше бар. Биыл қысқы маусымда дәл осы тас жолдар тазалығын жүргізу үшін бюджет тарапынан 59 миллион теңге көлемінде қомақты қаражат қарастырылған. Нақтырақ айтсақ, қар тазалауға 50 миллион теңге бөлінсе, арнайы инертті материал сатып алуға 9 миллион теңге жұмсалған. Бірінші қар жауған кезде өткендегі мен бекітілген кестеге сәйкес 9 маршрутым бар. Соған оперативно бәрі дайын тұр ғой. И сол кестемен біз қарап отырамыз. Күнделікті. Қысқы тазалыққа жауапты Жасыл ел Тараз жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілдері биылғы жұмыстарға 51 техника сақадай сай тұр дейді. Жекелей тоқталсақ 25 қар күрейтін және құм мен тұз себетін арнайы техника да бар. Қалғандары сол қысқы жұмысқа қажетті техникалар. Барлық жерлерден басталады. Иә, қаланышты қамтимыз ғой бәрін. Біз сақадай сай дайынбыз. Техниканы құрап көрдіңіз деп. Дайындықты пысықтауға барған қала әкімінің орынбасары Асхат Есенәлиев барлық жұмысшыларды бірдей киіммен қамту керектігін де ескертті. Ал алдағы уақытта қар жауа қалса, тазалайтын бригадерлер тәулік бойы Тараз қаласы әкімдігінің бекіткен кестесі бойынша жұмыс атқарады. Дәурен Додырбай, Асылбек Жолшыбек, Ернар Сегізбаев, JET JET News.